Қарағанды облыстық Әнет Баба мешітінде 300-ге жуық аз қамтылған отбасыға азық-түлік таратылды. Бұл Бибі Жамал апаның рухына бағышталған республикалық қайырымдылық шара. Ізгілікке толы ілкімді бастама жайлы әріптесім Ерік Нарын толықтырады. Бибі Жамал апа туралы естіген шығарсыздар. Ол Жетісай қаласында тұрған құрмет орденінің иегері, батыр ана, 67 отбасыға баспана әперген, жетім мен жесірге қарайласқан қайырымды жан. Арыстағы жарылыстан, Қызылағаш пен Мақтаралдағы су тасқынынан зардап шеккен отандастарымызға көмек қолын созған. Жақсылықтың байрағын ұстаған мейірім иесі осы жылдың тамызында коронавирустың салдарынан бақиғаттанды. Бұл кісі өз тіршілігінде осы барлық Қазақстанда болған қандай да бір жағдайдан ешқашан да қалмаған, үнемі өзінің қаражаты менен жәрдем жасап жүрген кісі болатын. 5 мешіт тұрғызған кісі, көпір салған кісі. Қайырымды шараны Бибі Жамал апаның балалары Қазақстан мұсылмандар діни басқармасымен бірлесе отырып жасаған. Яғни азық-түліктің барлығын балалары алған. Ал басқарма болса, оларды тарату шараларын ұйымдастыруда. Қарағанды қаласының әлеуметтік жағдайы төмен отбасыларына бұл әжептәуір көмек дейді оның шарапатын көргендер. Жамал апаның жатқан жері жайлы болсын, топырағы торқа болсын. Сол кісінің әлгі қорынан дейді рахмет. Өйткені мына қаншама аналарға, көп балалы аналарға көмек жасап жатыр. Аз қамтылған отбасыларға берілетін осы бір ала дорбаның ішінде ұн, күріш, қант, қара құмық, шай және сұйық май, макарон өнімі бар. Бұл аз қамтылған отбасыларға әжептәуір көмек екені анық. Шара кезінде бас имам Жамал апаның аруағына құран бағыштады. Атап өтейік, қампайған ала сөмкелер тек біздің аймақта ғана таратылып жатқан жоқ. Еліміздің әр облысында дәл осындай шаралар ұйымдастырылуда. Жамал апаның шапағатына Қазақстан бойынша жалпы саны 6300 отбасы бөленді. 6300 ала сөмке қолдау мен мейірім күткен осыншама шаңыраққа жол тартты. Ерік Нарын, Еркеолан Тойболдин, Аман Хамит, Сарыарқа телеарнасы.